Бейбет күннің батыры, оңтүстік Қазақстан облысында 30 жастағы азамат өзгенің өмірі үшін өзін құрбан етіп, жас қызды ажалдан аман сақтап қалды. Ақсу кент тұрғындары үш баланың әкесі Нығымет Махмудовтың сол күнгі әрекетін ерлікке балайды. Жастардың құлағынан түспейтін құлақ қап болмағанда қайғылы жағдай болмас бет. Екі студент қыз жақындап алған пойыздың дауысын құлақ қаптың кесірінен естімеген. Ер азамат құтқарам деп қыздарға ұмтылған сәтте жүйткіген пойыздың астында өзі де қалып қойған екен. Жүйткіп келе жатқан пойыздан екі қызды құтқарамын деп өзі қайтыс болған азаматты бүкіл ауыл Нығымет МЧС деп таниды. Жергілікті құтқарушы атанып кеткен Нығымет жақындап қалған пойыздан студенттердің біреуін игеріп аман алып қалғанымен екінші қызды құтқарып үлгермепті. Балдарынды қаттық жақсы көретін еді. Садиктерге жіберіп, садиктен күтіп болатын еді. Үш баламды қаттық жақсы көретін. Қайғылы оқиға болатын күні баспанасының техникалық құжатын тіркетуге апарамын деп сыртқа шығып кеткен Нығымет отбасына қайта оралмаған. Бір қызы мен екі ұлын ерекше жақсы көріп, отбасына қамқор әке бола білген отағасының арманы көп еді дейді марқұмның әйелі. Үлкен ұлым 6-ға толады, нет апрельді мартта кестіріп сүндетке жатқызып мектепке барады деген пландарымыз болған еді ғой. Ал оқиға Ақсу кенттің темір жол өткел тұсында болған. Бір жол түзу жатқанымен екінші бұрылыста анық байқалады екен. Оқиғаны көріп білгендер қыздарының құлағында құлақ қаптың болғанын айтады. Сондықтан болар пойыздың қатты даусын естімесе керек деп жобалайды. Сонда бір қыз бияққа шыққанда наушник құлағыда семізге шақып тұрған. Бияқтың встречін келгенде естпеген. Мана бала көріп қап жүгіргенде бияқтың айқайлап кеп жүрген пойыз деп. Мананың үшта басып барған үштеп. Екіншісі құтқарамын дегенде бияқтың пойызға бұрып ұшып барды. Жақсылық қылып өтті. Жақсылық қылып, әмеге жақсылық қылар еді. Ана оған жақсылық қылып, мананға тоба тоба жақсы өмір келсе болар екен, Алла алар екен тиіс. Құлақ қапты жүйелі түрде кию құлақтың есту қабілетін төмендетеді. Қан қысымын көтеріп, бас ауруына шалдықтырады. Құлақ қапты ұзақ уақыт киген адам байқампаздық қабілетінен де айырылады. Орталық жүйке жүйесі зақымданып, адам ашушаң, күйгелек бола бастайды. Нығымет құтқара алмаған қыз Сайрамның Қарабұлақ ауылынан оқиға орнында көз жұмған. Ал батырлыққа барған азаматтың көмегімен өмірі арашаланған қыздың қайда екені белгісіз. Ауруханадағылар қайтыс болған қыздың денесі мәйітханаға, ал ауыр халдегі ер азамат жансақтау бөліміне жеткізілді. Басқасын көрмедік деді. Нығыметке екі күнде екі мәрте ота жасалыпты. Алайда одан арғы жүрек соғуы тоқтаған. Өзгенің өмірі үшін көмекке ұмтылып мерт болған жанға мемлекеттік деңгейде марапатқа ұсыну мүмкіндігін айтқан төтенше қызмет маманы оқиғаны көрген білгендер тарапынан жазбаша құжат тапсырылуы қажет екенін жеткізді. Ерлан Қуандықов, Ержан Сейдәзімов, Информбюро, оңтүстік Қазақстан облысы.